Қазір еліміздегі банктерде арнайы бағдарламалар бойынша ипотека мөлшерлемесі 2%-тен басталады. Егер екінші деңгейлі банктердің стандартты ипотекасын қарастыратын болсақ, онда бір қатар банктердегі ең төменгі ипотекалық мөлшерлеме 15-16%-ке құрайды. Яғни ипотека туралы сөз бекер қозғалған жоқ. Бүгінгі бағдарламада үйді ипотекамен сатуда нені білу керектігін түсіндіреміз. Сондай-ақ елімізге әкелінген Армения, Қырғызстан, Беларусь пен Ресейде тіркелген 170 мыңға жуық автокөлікті қалай тіркеуге болатыны туралы айтып береміз. Қайырлы күн, құрметті көрермен, бұл баспанаға бағыт бағдарламасы. Эфир тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Алдағы жарты сағатта пайдалы кеңестер, салмақты сұхбаттар, тың мәліметтер болады. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі тақырыпқа сай сұрақтарыңыз болса, 8-747-575-76-30 WhatsApp нөміріне немесе Instagram әлеуметтік желісіндегі баспанаға бағыт парақшасына жолдауларыңызға болады. Ендеше біз бағдарламамызды бастаймыз. Әр адам баспаналы болғысы келеді ақ, бірақ бірден қолма-қол ақшаға үй сатып алу екінің бірінен қалтасы көтермейді. Сол себепті елімізде ипотекаға деген сұраныс жыл сайын артып келеді. 2019 жылы елімізде ипотекалық несиеге сұраныс өткен жылмен салыстырғанда 30%-ке ұлғайған екен. Үйін не пәтерін сатуға қойған адам әрине оның қолма-қол ақшаға өтіп кеткенін қалайды, бірақ дағдарыс кезеңінде ондай сатып алушының бірден табыла кетуі де екі талай. Сондықтан уақыт жоғалтпай үйіңізді ипотекаға рәсімдеуге тура келсе, үй сатушы тарап нені білу керек, қандай жағдайдан абай болу керек, ендеше осы мәселені егжей-тегжейлі тарқатайық. Жалпы үйді ипотекамен сату жылдам біте қалатын жұмыс емес, ол кемінде 2 аптадан басталып, 1 айға дейінгі уақытталады. Әрине, одан да көп уақытты жоғалтатын жағдайлар да болады. Ол көбіне сатып алушы жүгінген банкке байланысты. Ипотекаға үй сатудың алғашқы кезеңі мүлікті сатушы мен сатып алушы тарап арасында өзара келіссөз жүргізуден басталады. Егер сіз үй сатушы болсаңыз, бұл кезеңде сатып алушыдан банктен ипотека рәсімдеуге алған рұқсатының бары жоғын анықтаңыз. Тіпті мүмкіндігіңіз болса, үйдің құжаттарын алып сатып алушымен банкке бірге барған да дұрыс. Мүмкіндігінше барлық процесті ешқандай арадағы делдалдың көмегінсіз атқарған абзал, бұл сізді қосымша шығыннан сақтайды. Екінші кезең пәтердің құжаттарын тексеруден және оның нарықтағы құнын бағалаудан тұрады. Бұл ретте банк үйдің коммуналдық салық жағынан қарыздың жоқтығын, кепілде тұрмағандығын, мүлікке тыйым салынбағандығын үйдің салынған жылында тексереді. Әдетте 1950 жылдардан бергі уақытта салынған үйлер ғана тексерістен өткізіледі. Сондай-ақ пәтер бөлмелерін өз қалауынша қайта жоспарлаған болсаңыз, ол өзгерістерді техникалық паспортқа енгізіп қойыңыз. Банк ол жағында ескереді. Құжаттар тексерістен өтсе, енді бағалау компаниялары арқылы үйдің құны анықталады. Ол мекемені өзіңіз таңдауға құқылысыз, немесе банк ұсынған бағалаушылардың көмегіне жүгінуіңізге болады. Келесі кезеңде қос тарап арасында нотариуста кепілақы келісімі рәсімделеді. Ол әдетте 2-3 апта мерзімге жарамды болады. Үй сатушыға кепілақы берген сатып алушы қалған соманы банк қарызын бергеннен кейін өтеуге міндеттеледі. Ал банк өз кезегінде қарызды рәсімдеуге оң шешім шығарғаннан кейін сізге мөр басылған кепілхат ұсынуы керек. Ең соңғы кезең екі тараптың нотариуста сатып алу келісімін жасаумен аяқталады. Келісімге қол қойылғаннан кейін сатушы мен сатып алушы бірден банкке барады. Оларға келісімінің көшірмесін ұсынып, несие менеджерінен үйдің қалған ақшасын алады. Міне, үйді ипотекаға сататын болсаңыз, осындай кезеңдерден өтуге дайын болыңыз. Ал енді пәтерді сатуға қалай дайындалу керектігі жайлы әріптестерім қызық бейнесюжет дайындаған екен, соны тамашалап көрейік. Пәтеріңізді сатуға дайындап жүрсіз бе? Онда бұл бейнематериал сіз үшін. Жылжымайтын мүлік саудасымен айналысатын делдалдар пәтерді жылдам сату үшін бірнеше қағиданы басшылыққа алады. Осы орайда хоумстейджинг үйді тез әрі жақсы бағаға сатуға көмектеседі. Ең бірінші қағидаға сайттарға жарнама берер алдында пәтердің суреті көз тартарлықтай болғаны жөн. Яғни ашық түсті, жақсы ракустан алынған баспананың суреті кімді болса да қызықтырары анық. Сонымен қатар жазылған хабарлама да қызық болуы керек. Ол үшін үйдің барлық артықшылығын тізіп жазыңыз.
ал сатып алушы пәтеріңізді көруге келерде, үйдегі перделердің бәрін түріп, үй ішінің жарық болуына мән беріңіз. Ал егер бөлмеге күн түспейтін болса, сатып алушыны кешкі уақытқа шақырыңыз. Қосымша жарық пәтеріңіздің кем тұстарын жасыруға көмектеседі. Пәтеріңіздің кіреберісінің кең әрі таза болуын қадағалаңыз. Артық заттарды жинап, пәтердің жайлы екенін көрсетіңіз. Үй ішінің тазалығымен қатар, иісі де рөл ойнайтынын есте сақтаңыз. Сатып алушы келер алдында кофе қайнатып, апельсин тазалап, хош иістендіріп, терезелерді ашып желдетіп алыңыз. Сондай-ақ сатып алушы келерде дыбысын ақырын шығарып, теледидар немесе музыка қосып қойсаңыз болады. Жақсы әуен келушіге жағымды әсер қалдырады. Пәтерді ақшаға айналдырудың орташа мерзімі 3-6 ай аралығын құрайды екен. Ал біздің ұсынған хоумстейджинг кеңестері кәдеңізге жараса, біз тек қана қуанамыз. Барлық үй сатушыға саудаңыз сәтті болсын дей отырып, алдағы уақытта ескеруге тұрарлық мынандай факторларды атап өткім келеді. Біріншіден, сатып алушыға үй құжаттарының түп нұсқасын беруші болмаңыз. Барлық процедураны нотариустың банк қызметкерінің қатысуымен ғана өткізген дұрыс. Үшіншіден, банктың кепілхатын міндетті түрде алып алыңыз, немесе көшірмесін жасап алыңыз. Төртіншіден, үйді ипотекаға рәсімдеудің барлық процедурасын сатып алушымен бірге өткен абзал. Өйткені жылжымайтын мүлік нарығында алаяқтардың саны күннен күнге өсіп бара жатқанын ескерткім келеді. Десекте, үйді ипотекаға сатудың бір артықшылығы бар. Сатып алушының, яғни клиенттің құжаттарын бір сіз ғана емес, банк те тексереді. Сондықтан мәміленің құқықтық тұсына алаңдамасаңыз да болады. Алайда ипотека мен үй сатудың өзіндік кемшіліктері де жоқ емес. Мәселен, үй құжаттарының мінсіз болуы, сатушыға қолма-қол ақшаның бірден түспей қалуы және сату процесінің ұзақ жүруі сіздің алдағы жоспарыңызға біраз кедергісін келтіруі мүмкін. Өйткені банк қарыз бергенше бір айға дейін күтуге тура келеді. Сондай-ақ, сатылатын үйдің не пәтердің ішкі жобалауы өзгерсе, оны сатушы өзі рәсімдеуі керек. Бұл да қосымша қаражат пен уақыт шығынын талап етеді. Құрметті көрермен, осы тақырыпқа қатысты жан-жақты ақпарат алу үшін заңгер Гүлмира Қарасаймен тікелей байланысқа шығып отырмыз. Гүлмира, қайырлы күн, сіз байланыстасыз. Қайырлы күн. Гүлмира, енді мынандай бірден сауал қойғым келеді. Адам үйін ипотекаға сатуға бел буды делік. Неден бастау керек? Қандай құжаттар дайындалады? Ең алдымен осы, егер ол ақшаны тезірек алғысы келсе, негізі ипотекада бірден түспейді ғой ол ақша, кемінде 2 апта. Сол 2 аптаның ішінде барлығын рәсімдеп ақшаны алудың өзі бұл жерде үлкен бір мүмкіндік болып табылады, соған жететін болса. Енді ақшаны хотя бы 2 аптаның ішінде алу үшін ол ең алдымен өзінің үйінің құжаттарын толық дайындау керек. Бізде көбіне мынадай жағдай болады, әлгі өзіңіз айтқандай, бөлмелердің көлемін немесе жаңағы есіктің көлемін немесе балконды өзгертеді. Соның өзгерткен соң ол жаңа техпаспорт алмайды, оны міндетті түрде әділет юстицияда міндетті түрде тіркеу керек және жаңа техпаспорт алу керек. Көбісінде осы тіркелмей қалады. Мына ғана қабырғаны өзгерттім, жерде кухняны өзгерттім дейді, кішігірім өзгерт дейді. Ал ертең тіпті клиент банктен мақұлдама алғанның өзінде, банк оған кепілхат бергеннің өзінде, банк егер сондай бір сәйкессіздік болса құжаттарда, банк онда ақшаны төлемейді. Сондықтан кейде бір жарым екі айға дейін созылып кетеді банктен ақшаны алу. Ең алдымен, егер ипотекаға сатуға дайындадыңыз ба, үйіңізді міндетті түрде өзіңіздің үйді сатып алу, сату келісім шартын немесе сізге сыйлыққа тартқан болса, сол келісім шартты дайындаңыз және техпаспортыңыз қазіргі үйдің көлеміне, үйдің ішіндегі бөлмелер барлығы сәйкес болу керек. Одан соң өзіңіздің құжаттарыңыз және жолдасыңыздың құжаттары, сонымен қатар үй арестте тұрмады деген анықтама. Бұл анықтама не, әрине нотариус тексереді, е нотариат базасынан. Сонымен қатар комуслуга міндетті түрде уақытында төленіп тұру керек. Себебі бұған дәл осы комуслуганың сәйкессіздігінен толық төленбесе, бұл жағдайда да мында практикада кездеседі, банктер ақыны жібереді. Осының барлығы сақадай сай, барлығы 100% сай болмайынша, банк өзіне рәсімдемейді. Кейін ол залогты, енді жаңадан сатып алған үйді сатып алушыға тіркеп, бұдан кейін банк оны залогқа қояды ғой, сол кезде де бұл кәдімгідей кедергі келтіреді. Сататын болсаңыз, ең бастысы
құжаттарыңыз сай болсын, әсіресе техпаспорт және комуслуға төленіп тұру керек. Үйдің иелері осында болу керек. Гүлмира ханым, ипотекаға сатылатын үйдің бағасы қолма-қол ақшаға сатылатын үйден қымбаттау болып жатады. Сатушының үй үшін нарықтан жоғары баға талап етуі заңды ма? Мәселен, интернетті қарайтын болсақ, сол үйдің бағасы 10 миллион болуы мүмкін. Біз хабарласамыз, ипотека болса 11 миллионға алыңыз дейді. Ол қаншалықты заңды нәрсе? Бұл негізі оны көтеретінде ешқандай негіз жоқ оны көтеруге. Бірақ енді әлгі ипотекаға дегенде олар ойлайды, негізі заңды заңсыз деп кім қаншаға сататын өзі біледі ғой, егер 11 миллионға келіспесе одан алмауға да болады. Бірақ олар неліктен көтереді? Біріншіден олар ойлайды, дайын ақшасы жоқ, кезінде бір ай бұл үймен жүгіріп қаламын деп ойлайды. Және сондықтан көбінесе көтереді. Және екіншіден олардан ипотекаға үй алғысы келіп тұрса, кәдімгі безвыходный, шарасыздықтан хотя бы сол алады, үстіне 1 миллион қоссам да алады деп ойлайды. Бірақ көбінесе қазір ипотекаға алғанның өзінде адамдар енді анализ жасап, қаржылық сауаттылығын арттырып есептейді. Және егер сіз ойлайсыз, ол адам менің үйімнен басқа үй алмай, үйді таба алмайды дегенде бағасын көтереді. Бірақ керісінше ұзақ күтіп қалады. Тіпті ипотекамен рәсімдегенде бір айдың ішінде ақшаны алуыңызға болады банктен. Қиындықсыз, егер құжаттары сізге барлығы сай болса. Ал егер ипотекаға сатпасаңыз, қазіргі кезеңде, мысалға кредит басталған кезеңде, сіз құдай біледі, оны бір жылда күтіп қалуыңыз мүмкін. Негізі бағаны көтеруге ешқандай негіз жоқ. Дегенмен заңсыз деп айта алмаймын, себебі үйді қаншаға сату ол оның өз еркі. Яғни нарықтық экономика өзі біледі ғой, қанша бағаға сатса да, қандай ұсыныс айтса да, солай ғой. Дұрыс айтасыз, иә. Мүмкін уақыт жағынан жоғалтамын деп солай 1 миллион қосқан болар, бірақ енді құжаттары сақадай сай болса, 2 аптаның ішінде барлығын бастан аяқ бітіруге болады. Екі жақтың да құжаттары сай болса. Түсінікті. Тағы бір сауал, банк арқылы ипотекаға рәсімделетін үйді сатқанша қанша уақыт кетеді, қаражат жағынан сатушы тарапынан кететін шығынның мөлшері қандай? Мәселен, сатып алу келісім шартын жасаған кезде үй сатушы шығындала ма? Бұл жерде нотаристің қолақысын екі тарап өздері шешеді, кім төлейтін. Басым бөлігінде сатып алушы төледі. Немесе тіпті жер алғанның өзінде кез келген мүлікті алғанда, егер нотариустың қолақысын екіге бөліп төлеуге болады, 50-50 екі жақтың келісімімен бар. Немесе тек қана сатып алушы төлеуі мүмкін. Сатып алушы төлейтін болса, қазір ол 12 МРП-ны құрайды. Сонымен қатар әлгі некедемін, некеде емеспін деген өтініші бар, соған тағы да ақша қосылады кішігірім. Ал егер де ол мысалға Жилстрой Сбербанк арқылы ақшаны жинап алатын болса, ондай жағдайда уже ол 4 МРП-дан артық болмайды. Бұл жерде сатушы тарапынан ешқандай шығын болмауы мүмкін, егер өзара келісіммен сатып алушы нотариустың қолақысын төлейтін болса. Гүлмира ханым, менде тағы бір сауал. Үйді ипотекаға сатудағы ең үлкен қиындық неде болуы мүмкін? Жалпы артықшылығы қандай? Артықшылығы, егер де сіз сол ең басы сол бағасы жағынан келісетін болсаңыз, құжаттарыңыз сай болса, оны тез сатуға болады. Ол жерде қиындататын түгі жоқ шыны керек. Екі жақ сауатты түрде құжаттарын дайындаса, сіз үйіңізді тезірек сатасыз, күтпейсіз. Енді тағы бір артықшылығы, бұл жерде сіз қазіргі алаяқтар бар ғой. Үйді сатып алумен көбінесе мына жасы үлкен заңды білмейтін адамдарды алдап кетіп жатады. Ал бұл жағдайда сіздің құжатыңызды өзіңіз тексересіз, нотариус те тексеріледі, үшіншіден банк кәдімгідей жүзі тексереді, лупамен тексереді банк. Сондықтан бұл жерде сіз алаяққа алданамын деген қауіп әлдеқайда төмен болады. Керісінше артықшылықтары да көп дейсіз ғой. Артықшылығы көп, иә, ең бастысы бағасы жағынан келіссеңіз. Бұл жерде тек қана сатушы өз тарапынан құжаттарды сақадай сай дайындаса, және сатып алушы алдын ала банктен мына предварительный одобрение деген бар, яғни кепіл хат, ол алдын ала жаңағыдай сол қағаз болса болды, бастысы үй сатушы да сенімді болады. Гүлмира ханым, уақыт бөлгеніңіз үшін рахмет. Көрермендеріміз көкейіндегі сұрақтарға жауап алды деген ойдамыз. Бізбен тікелей байланыста болған заңгер Гүлмира Қарасай. Құрметті көрермендер, өзге де сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі парақшамызға жазыңыздар. Біз өзге сұрақтарға Инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасында жауап береміз. Ал қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік. Әлеуметтік желіміздегі баспанаға бағыт парақшасына күнделікті көптеген сұрақтар келіп түседі. Олардың арасында елімізде дауы басылмай жатқан шетелден әкелінген көліктерді тіркеу жайлы білгісі келетіндердің саны өте көп екен. Халық шетелдік көлікті тіркеу үшін қайда бару керектігін, оған қандай құжаттар талап етілетінін, тіпті тіркеуге қанша қаражат кететінін сұрапты. Бүгін осы мәселені егжей-тегжейлі түсіндіруге тырысамыз. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше елімізде армия
Армения, Кыргызстан, Беларусь пен Ресейде тіркелген 170 мыңға жуық автокөлік бар екен. Бұдан былай Армения мен Кыргызстанның көліктерін сенімхат арқылы тізгіндеп жүрген қазақстандықтар алдында енді 3 жол бар. Бірінші жолы көлік иесі көлігін заңды түрде тіркеуге қояды. Екіншісі тіркеуді қымбатсынса көлігін ел аумағынан шығарып жібереді. Ал енді басқа мүмкіндік қалмаған жағдайда көлікті қосалқы бөлшекке сатады. Алғашқы жолды таңдасаңыз тіркеу үшін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына бару керек. Онда орталық қызметкерлері көлікті тіркеуге болатын болмайтынын және тіркеуге кететін шығынды сізге есептеп береді. Сосын тіркеуге құжат дайындайсыз. Атап айтсақ, жеке куәлік пен оның көшірмесі, көліктің төл құжаты, көлікті сатып алғанын растайтын құжат пен баж салығының төленгенін растайтын түбіртек сұралады. Тіркеуге қажет құжаттарыңыз болса, халыққа қызмет көрсету орталығын қызметкері көлігіңізді 1-2 сағат ішінде есепке тұрғызып береді. Осы орайда тағы бір көрерменнің сауалына жауап бере кетейік. Бектемірова Сәуле деген қолданушы көлікті онлайн тіркеуге бола ма? Ол үшін электронды цифрлы қолтаңба қажет пе деп сауал жолдаған екен. Сәуле секілді көрерменнің көкейінде жүрген мәселе көлікті онлайн тіркеу жолдарын егжей-тегжейлі түсіндіретін бейне материалға назар аударайық. Қазақстанда төтенше жағдай жарияланғалы бері egov.kz порталы арқылы көлікті онлайн тіркеуге болады. Іске қосылғанына көп болмаса да шамамен 5000 автомобиль онлайн тіркелген екен. Бұған дейін көлікті сатушы мен сатып алушы өтінім беру үшін бір уақытта азаматтарға арналған үкіметтің фронт офисіне барып, қажет құралдарды тапсыруы тиіс еді. Ал енді қызметті онлайн алу үшін egov.kz порталында сатылатын көліктің деректерін енгізіп, оны тіркеуден шығарып, тіркеуге қою рәсімдемесін таңдай отырып, өз автокөліктерінің ақпаратын енгізеді. Сондай-ақ автокөлікті әкімшілік айыппұл, автокөлік салығын төлеу және ипотека мәртебесін тексеріп, өз сатып алушысының жеке сәйкестендіру номерін енгізеді. Мұнан кейін автокөлікті сатып алушы азамат электрондық үкімет порталындағы жеке кабинетінде сатушы қалдырған өтініммен танысып, өз айыппұлдарын тексергеннен кейін номер белгісіне көлік құралын тіркеуге және тіркеу туралы куәлікке төлем жасай алады. Смарт келісімді растаған соң мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына номер белгісін алып кетуге ғана келе алады. Сондай-ақ бұл қызмет түрін үйге тапсырыс ретінде жасауға да болады. Бүгінгі күні бұл қызмет тек тіркелген автокөліктерді жеке тұлғалар арасында сату, сатып алу мәмілелерін жасасу үшін қол жетімді. Салоннан сатып алынған жаңа көлікті де онлайн тіркеуге болатын жүйе қосылды. Құрметті көрермен, шетелден әкелінген көліктердің жайын анықтау үшін арнайы мамандарға хабарласқан едік. Дәл қазір Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Боранова Ақтотымен тікелей байланысқа шығып отырмыз. Ақтоты Сермаханқызы, қайырлы күн. Дауысым жақсы естіліп тұр ғой сізге? Саламатсыз ба? Ақтоты ханым, шетелден әкелінген автокөлікті қалай тіркетуге болады? Ең бірінші кезекте неден бастаймыз? Тағы да саламатсыздар ма? Шетелден келген автокөліктер деп сіз жалпы Армениядан келген автокөліктерді айтып тұрсыз ба? Немесе жалпы барлық шет елдерден алып келген автокөлікті айтып тұрсыз ба? Армениядан бастайықшы, өйткені соңғы кезде әлеуметтік желіде Арменияның дауы көп. Одан кейін Армения мен өзге елдердің айырмашылығы неде екенін айтып берерсіз. Жарайды. Биыл 20 мамырда 306 қаулы үкіметтің қаулысы күшіне енген болатын. Яғни ол тікелей Армения Республикасының өкілетті органдарында біздің Қазақстан азаматтарының атына тіркелген. Және олар бізге Қазақстанға осы 2020 жылғы 1 ақпанға дейінгі әкелген автокөліктерді тіркеу үшін арналған қаулы арнайылап шығарылған. Яғни бұл қаулының негізінде көлік жүргізушілері 11946 теңге құрайтын баждарды төлеп, автокөлікті оңай тіркеуге қоялады. Біздің қазақстандық тіркеуге. Яғни, бұл тіркеудің пайдалану мерзімі шектеусіз. Автокөліктің иесі оны пайдалану туралы шешімді өзі қабылдайды. Мәселен, егер ол осы қазақстандық сары нөмір беріледі. Не себептен сары нөмір берілетінін айта кетейін осы жерде. Себебі бұл автокөліктер басқа мемлекетте тұрақты түрде тіркеуде тұрған автокөліктер. Яғни, былайынша жалпылама жалпақ тілмен айтқан кезде, біздің Қазақстан Республикасының азаматы
Армения республикасына барып автокөлікті сатып алып, сол Армения мемлекетінің жағдай несін алып, қалайда тіркеуге тұрып, Армения мемлекетінің азаматы ретінде сөйтіп, тех құжатта, тех паспортқа өзінің атын жазып алып келген көліктер туралы. Сол себептен де бір автокөлік екі мемлекетте екі адамның атында тіркеуге болмайтын болғандықтан, біздің Қазақстанда ол автокөліктерге сары фондағы нөмірлер беріледі. Бірақ дегенмен де әрбір өңірдің өзінің бөлек-бөлек 01-17-ге дейінгі аралығындағы нөмірлер беріледі. Яғни Қазақстандағы облыстарға байланысты ғой ол нөмірлер, иә? Менің түсінгенім бойынша бастапқыда Армениядан көлік әкелгендердің жарасы жеңілденді менің түсінгенім бойынша, иә? Осы уақытқа дейін, міне өткен жылы менің де бірнеше таныстарым сол Армениядан көлік әкелді, олар тіркеу үшін бар жоғы мемлекетке 11 мыңнан астам салығын төлейді, болды, иә? Егерде осы жерден тағы бір мәселені айта кетейін, қолқап, егерде осы Қазақстанның тұрақты тіркеуіне қоямын дейтін болса, яғни біздің қазақстандық ақ нөмірлерді аламын дейтіндер болса, олай болған жағдайда ешқандай шектеу жоқ, бірақ Армения мемлекетінен тіркеуден шығарып автокөлікті, біздің екі ел арасындағы кедендік бажды төлеп, сонымен қатар алғашқы жарнаны төлеп, сонымен жаңағы қатар утилизационный сбор дейміз ғой, соны төлеп, содан кейін барып, тиісті құжаттардың бәрін тапсырып, біздің кәдімгі тұрақты қазақстандық ақ нөмірлерге тіркеулеріне болады. Бірақ ол жердегі сумманың көлемі шамамен 2 миллион мен 5 миллионның аралығында болады. Яғни барлық тиісті... Одан да Ақтоты ханым сары нөмірмен жүре берген тиімді болып тұр ғой біздің тұрғындарға. Ол әр жүргізушінің өзінің қабылдайтын шешімі. Ал енді осы құжаттарды тіркейтін кезде, қандай құжаттар талап етеді көлікті тіркейтін кезде, тіркеуге қанша уақыт кетеді? Тіркеуге қазіргі таңда ондай көп уақыт кетпейді. Яғни халыққа, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы қазіргі таңда Ішкі істер министрі Ерлан Заманбекұлының жеке тапсырмасымен жексенбі күні де түске дейін қызмет көрсету үшін жағдай жасалып қойған. Яғни бірінші 42-ке дейінгі уақыт аралығында барынша көп мүмкіндік пайдалана отырып, жүргізушілер автокөліктерін тіркеп алу үшін осылай жасап қойған. Яғни ол халыққа қызмет көрсету орталығына келген кезде, Армениядан алған жаңағы тех құжаты мен нөмірін өткізеді. Сонымен қатар жаңағы айтып тұрмын ғой, тіркеу туралы жарнасы бар 695 теңге, төлқұжат үшін, яғни тех паспорт үшін төленетін 3473 теңге, сонымен қатар мемлекеттік тіркеу белгісі үшін төленетін 7778 теңгені төлейді де, Армениядан келген тех құжатпен нөмірін белгісін өткізеді. Содан кейін шамамен біраз кетсе бір көп болса бір, мен енді нақты шеге уақытын айта алмаймын, қанша, көбіне бір сағаттан аспайды, асты деген кезде бір сағат. Мысалы үшін, соған бай, сол кезде біздің Қазақстанның сары фондағы нөмірімен мемлекеттік тіркеу белгісін алады. Ақтоты ханым, біз ана VIP нөмірлерге қызығамыз ғой, 777 болмаса 007 070 деген нөмірлерді осы сары нөмірлерге де сатып алуға бола ма, артығымен ақшасын төлеп? Ол жерде ондай VIP нөмірлер деген сары фондағы нөмірлерге қарастырылмаған. Ол жерде ондай VIP нөмірлер деген жоқ. Себебі ол, егер өзіңіз қарап көрсеңіз, сары фондағы нөмірлер 4 санды қатардан келеді. Яғни әрбір өңірге бөлінгенмен 4 санды қатардағы 4 сан дізбегінен құрастырылған. Сол үшін ол жерде ол қалай ол бірдей болып келетіндігі жөнінде мен әзірге білмеймін. Себебі қазір осы қаулы күшіне енгеннен бері 20 күннің ішінде 2000-нан астам, одан да көп болып кетпесе, 2000-нан астам уже жүргізуші осы тіркеуге қойып автокөліктерін сары фондағы нөмірлерді алып алды. Әдетте елімізде шетелдік көліктерге қандай талаптар қойылады? Мысалға, көліктің көлеміне байланысты, мысалға, немесе жылына байланысты қандай да бір шектеу талаптар бар ма? Енді өздеріңіз білесіздер, мәселен, бұл жерде шектеу талаптары неден туындап тұр? Менің ойымша, оң жақ рульді автокөліктерге қатысты болып тұр деймін. Яғни біздің Қазақстан Республикасында 2009 жылдан бастап оң жақты рульді автокөліктерді тіркеу тыйым салынған. Яғни жол жүріс туралы заңымен тыйым салынған. Оған дейінгі тіркелген автокөліктер тіркеуде жүре береді, бірақ 2009 жылдан бері заңмен тыйым салынған. Сол себептен де оң жақты рульдегі автокөліктер тіркеуге жатпайды. Сонымен қатар осы біздің дөңгелекті көлік құралдарының қауіпсіздігі туралы кеден одағының техникалық регламенттерінде белгіленген өзі жаңағыдай талаптар бар.
соған байланысты автокөлікті алып келген кезде, алып келетін кезде барлық жүргізуші оны білет, қандай талаптар қойылатынын. Сол талаптарды қарап отырып, қазіргі таңда аса қатты шектеулер жоқ деп ойлаймын. Себебі заводтан, мысал үшін, зауыттан шығатын кезде автокөліктердің барлығы осы талаптарға сәйкес шығарылады. Яғни ол бұл жерде ешқандай жағдай шектеу жоқ. Пандемияға байланысты қазір нөмір алу процесі онлайн жүйеге аса ма? Онлайн түрде жүйеге асқанда былай болады. Мәселен, сіз онлайн түрде оны заказ бергеніңізбен, сіз нөмірін белгіңізбен тек құжатыңызды беріп жіберуіңіз керек. Сонымен қатар сізге берілетін тек құжатпен нөмірді алуыңыз керек. Сол үшін бұл жерде қызметкерлердің санын көптеп қамтыған. Яғни ол жерде пандемияға қарсы барлық шаралар қабылдана отырып, барлық мүмкіндік жасалған. Сол үшін қазіргі таңда любой кез келген халыққа қызмет көрсету орталығына онлайн арқылы тіркеліп, мысалы үшін, мәселен, телефонмен, сіздің очередіңіз, кезегіңіз келген кезде барсаңыз, ешқандай да ол жерде көп ұзақ уақыт тұрып қалмайсыз. Яғни онлайн тек кезекті ғана алуға болады, мен түсінгенім бойынша. Онлайн кезекті алуға болады, иә. Соңғы сұрақ, Ақтоты ханым, көлік шетелдіктен сенімхат арқылы алынған болса, Қазақстанда бір жыл бойы кедергісіз жүре алады. Бірақ көлікті жыл сайын Қазақстан аумағында кемінде 30 күнге шығарып тұру керек дейді. Осы қаншалықты рас? 30 тәулікке дейін. Рас ол. Яғни ол жағдай шетелдік қозғалыста жүретін автокөліктерге қатысты. Яғни жаңа өзіңіз айтып тұрған сақтандыру полисі арқылы басқарады. Яғни ол автокөліктер бір жылдың ішінде 30 тәулікке дейін біздің Қазақстан елінің жолдарынан шығарылып тұру керек. Яғни ол барып, мәселен, қай мемлекетте тіркелген, сол мемлекеттен барып техникалық байқаудан өту керек. Сол сияқты тағы да өзінің баждарын төлеу керек сол мемлекетке. Сондай сияқты шығулар есептелмеді. Ақтоты Сермаханқызы, уақыт бөлгеніңіз үшін рахмет. Көрермендер көкейіндегі сұрақтарға жауап алды деген ойдам. Әсіресе Армения жайлы жақсы түсіндіріп беріңіз. Бізбен тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Боранова Ақтоты еді. Біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Жалпы шетелдік көлікті тіркеудің 4 шарты бар. Әуелі кедендік баж салығын төлеу, бастапқы тіркеуден өткізу, сондай ақ Қазақстанға әкелінетін шетелдік көліктің Евро 5 стандарттарына сәйкестік сертификаты болуы қажет. Оның бағасы 250 мың теңге тұрады. Соңғы талабы утилизация алымының төленуі. Оның бағасы қозғалтқыш көлемі мен базалық алым коэффициенті бойынша есептеледі. Шетелдік көліктерді Қазақстанда тіркеуге қою құны шамамен 500 мың теңге мен 4 миллион теңге аралығында болмақ. Бұл сома көліктің жылы мен қай елден әкелгеніне және қозғалтқыштың текше сантиметріне байланысты. Еліміздің жол жүрісі туралы заңның 63 және 65-ші бабы бойынша шетелден әкелінген көлік 10 күн ішінде тіркелуі керек. Егер берілген уақыт ішінде тіркелмесе, автокөлік иесіне 10 айлық есептік көрсеткішінде көлемінде айыппұл салынады. Бір айлық есептік көрсеткіш 2778 теңге екенін естеріңізге сала кеткім келеді. Құрметті көрермендер, осымен міне бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Алдағы бағдарламада баспанаға арнап, қаражатты қалай жинау керектігін үйретіп, кәсіби мамандардың кеңесін ұсынамыз. Сонымен қатар, отбасының әлеуметтік картасы жобасы жөнінде ақпарат береміз. Ендеше сағат 12:30-да баспанаға бағыт бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Үйлі болайық, күйлі болайық.